Ахмет Байтұрсынов. Оқуға шақыру. Балалар, оқуға бар, жатпа қарап, жуынып киініңдер шашанрақ. Шақырды тоқман әлдеқашан, қарап тұр терезеден күн жылтырап. Адам да ұшқан құста жүрген аңда, жұмыссыз тек жүрген жоқ ешбір жанда. Кішкене қоңызда жүр жүгін сүйреп, барады араларда ұшып балға. Күн ашық, тоғайлар ың-жың орман, оянып жан мақлұқ түнде қонған. Шығады тоқылдақтың тоқ-тоқ дауысы, сайрағы сарғалдақтың сыңғырлаған. Өзенде балықшылар ау қарап жүр, тоғайда орақ тасы шаң-шұң ұрған. Аллалап ал кітапты қолдарыңа, құлдарың құдай сүймес жалқау болған. Жазушының қанағаты. Бұл сөзді біреу алмас, біреу алар. Құлағын біреу салмас, біреу салар. Теп-тегіс көпке ұнау оңай емес, киіне жарамаса киіне жара. Қайсысы ықыласын салып тыңдап, қайсы бірі жаратпай теріс қарар. Дүниеде сүйгенім бар, күйгенім бар, солардан аз да болса белгі қалар.